бір күн ішінде қалай тегін және арзан затты қолдана отырып тамақ ауруы, температура және жөтелді қалай кетіруге болады екенін бөліскім келіп отыр. Ассалаумағалейкум құрметті достар, қазір қыс болған соң әртүрлі вирустар жүріп отыр. Тамақтан стап жөтелге ұрласып, содан қатты грипп боп, жаңағы қызу температура 38-39 градус боп адамдар жатқалы отыр. Өз басым бір апта бұрын сөйтіп ауырдым. Қалай тегін зат және арзан заттарды қолдана отырып емделгенім сізбен бөліскім келіп отыр. Бөліспей тұрып бұл каналға тіркеліп кетіңіз. Өте көп пайдалы ақпаратпен бөлісіп отырмыз. Ал кеттік. Тамағым ұстағаса, яғни тамағын ұстаған кезде бірінші күні тұз бен сода араласқан шымшын суы араласып тамағыңызды шаясыз. Ол көмектеспесе дәріханадан люголь деген тамшыларды сатып аласыз. Сол 1-2 тамшыны кесеге тамызып, бір шай қасық суға араластырып, марлянызды саусағыңызға орап, сөйтіп ар жақ тамағыңызды, қызарған жерлеріңізді сонымен сүртесіз. Әр 1-2-3 сағат сайын. Егер тамағыңыз қызарып, жөтелге айналып кететін болса, жөтелді жұлып алатын зат, ол бұрыннан келе жатқан ыстық сүтке сарымай қосылған, немесе бал қосып сарымай қосылған сүтті ішсеңіз, 1-2 күн ішінде жаңағы жөтеліңізді қақырғымен бірге жөтелі жұлып алады. Үшінші қолданған зат, ол иммунитетті көтеретін облепиха шайы. Облепиханы кез келген базарда немесе супермаркетта сатып ала аласыз. Төртінші қолданған зат, ол қызу, яғни температура 38-39 градус болғанда температураны түсіру үшін жылы суға, шымшым суға малынған марля немесе тряпка, орамал, бәрібір қандай жаңағы суға малып, сығып табаныңызды немесе алақаныңызды сүртесіз. Балаларыңызға да сөйтіп қолдануға болады. Температураны түсіру үшін, егер қатты қызу қол аяғыңызға ысқылау көмектеспесе, денеңізді сөйтіп сүртіп шығып, су орамал марлямен жаңағы жылы суға малынған. Сөйтіп жаңағы облепиха шайын ішіп, оранып жатасыз. Сөйтіп бір күн ішінде аяққа тұрып кетесіз. Ақпарат пайдалы болса, лайк пен пікіріңді жазып кет. Және де бұл видеоны жоғалтпау үшін сақтақ қой. Ауыр жүрген, ем табылмай жүрген досым болса, оған жіберіп қой, бұл ақпарат оған пайдалы болады.